Қазақстанның барлық өңірінде өткен жылдан бастап артериалдық гипертензия, диабетпен ауыратын созылмалы жүрек жеткіліксіздігі бар азаматтардың өмір сүру белсенділігін арттырып, сапалы медициналық көмек көрсету мақсатында ауруларды басқару бағдарламасы қолға алынған болатын. Бұл жүйе бойынша Түркістан қаласында да медициналық-санитарлық көмекті күшейту жұмыстары жүйелі түрде жүзеге асып, бағдарлама шеңберінде айтарлықтай жұмыстар атқарылып келеді. Емхана жанынан пациенттерді өзін-өзі көмек көрсету қағидаларына үйретіп, өздігінен білім алу бойынша ақпараттық материалдармен қамтамасыз ететін денсаулық мектептері жұмыс істей бастаған. Осы уақыт аралығында қалада жоғарыдағы ауру түрлері кездесетін 2102 адамға көмек көрсетілуде. Ол үшін құрамында жалпы практика дәрігері, мейірбике, кардиолог, эндокринолог, психолог секілді арнайы оқытудан өткен аймақтық медициналық әлеуметтік қызметкерлер кіретін мультидисциплинарлық команда жасақталып, арнайы дәріс беріп келеді. Диспансерлік есепте артериалдық гипертензиямен, яғни қанның қысымының көтерілуімен 6996 науқас, қан диабетімен 1392, жүректің созылмалы жетіспеушілігімен 391 адам диспансерлік есепте тұрады. Асынған түрлеріміз, асынбаған түрлерімен ғана жұмыс жасап, реті келсе оларды диспансерлік есептен шығарып, сауықтандырып жіберу мақсат. Соның 75%-ның артериалдық қысымы тұрақтанды. Және де қазіргі таңда осы нозологиялар бойынша тәуліктік стационарларға жатқызылу екі есе кеміді. Соңғы мәліметтерге сәйкес бағдарламаға қатысушылар 24%-ды құраған. Олар арнайы мамандардан дәріс алып, дұрыс тамақтанудың ережелерін түсініп, өзін-өзі бақылау мүмкіндігіне ие болады. Бүгінде олармен келісім жасалынып, өзін-өзі әсер ететін факторларды бақылау үшін күнделіктер берілген. Осы арқылы пациент өз денсаулығына немқұрайлы қарамай, тиісінше денсаулығына деген жауапкершілігі арта түспек. Келген себебім, участка дәрігеріме келіп көрінгенімде давлением көп жоғары болып, ем-домына қабылдауға келдім. Бірақ бұған келгелі бері, Құдай қаласа, давлением салмағым 8-9 килодай түсті, давлением орнына түсті, нормально. Ал қант диабетіндегі жолында дұрысталды. Давление болдым, сонымен келіп қараша көрініп, енді қазір жаман емес, жақсы. Дегенмен 2 айын көлем болды ғой жүгірмеш. Сахарын тексерттім, мына қазір енді жүрек тексеріп жатыр қазір. Тәуірмін енді, шіли анандай бұрынғыдай емес, тәуірмін. Бағдарлама ауруларды басқарып, оның асқынуына жол бермес үшін медицина қызметкерлеріне үлкен көмек болмақ. Ал соңғы уақытта жобаға қатысушы пациенттердің денсаулығында оң өзгеріс байқала бастаған. Сондықтан да жыл соңына дейін пациенттер санын 30%-ға дейін жеткізуді жоспарлап отыр. Жандос Асемір, Сұлтан Болатұлы, Тұран Түркістан.